Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламыздағы тұрғын үйлердің бірінен өрт шығып, тілсіз жаудан адамдар мерт болды. Аймақ басшысы Астана және Қазақстан митрополиті Александрмен және Богородица Умечение злых сердец иконасын сақтаушымен кездесу өткізді. Хайуанаттар бағы тағы да бір аңмен толықты. Алматыдан жеткізілген ала құланның жасы нешеде? Бүгінгі топтамада толығырақ. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қаламыздағы тұрғын үйлердің бірінде өрт шығып, үш адам қаза тапты. Атап айтқанда, орталық көшелердің біріндегі бес қабатты тұрғын үйдің бір пәтері отқа оранған. Бейбітшілік Гүлзары көшесіндегі 27-ші үйдің бірін мамырдың 11-нен 12-сіне қараған түнде қызыл жалын жалмады. Зардап шеккендер өрт шыққан пәтердің көршілері екен. Бейбітшілік Гүлзары 27-ші үйдің тұрғындарының айтуынша, бұл пәтер тәулікке жалға берілген. Тіпті тұрғындар көп уақыттан бері осы пәтердегі шудан әбден зығырданы шыққан көрінеді. Өрт түнгі сағат 1-ден басталып, сағат 2-ге жоқ барлық тұрғындар эвакуацияланды. Өкінішке қарай кінәлілер әлі табылмапты, оқиға орнынан қашып үлгерген. Осы үйдің тұрғыны Татьяна Олейниктің айтуынша, бәрінен бұрын балалар қатты қорқып қалған. Себебі бұрын-соңды мұндай жағдаймен ұшыраспадық, дейді тұрғындар. Подъезды начал будить деді. Өрт шыққан бетте бірінші подъездегі көршіміз айғайлап барлығын оятты. Ол айтпаса естімейтін едік. Кешегі өрт әлі көз алдынан кетер емес. Өте қорқынышты болды. Балалар қатты қорқып кетті. Барлық адамдар айғайлап көмек сұрап жатты. Өрттің салдарынан көрші пәтердегі үш адам бақилық болды. Алдын ала жасалған болжам бойынша олар жалын мен түтін иісінен уланып қалған. Сонымен қоса облыстық медициналық орталыққа екі адам түтін иісінен уланып түскен. Төтеншеліктердің көмегімен 19 адам қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Оның ішінде 6 бала бар. Өрт екінші қабаттағы бір бөлмелі пәтерден басталған. Бірден 20-15 кеткен уақытта Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментіне хабар түскен. Оқиға орнына Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің өрт сөндіру қызметінен 27 адам мен 8 бірлік техника жұмылдырылып жіберді. Өрт кезінде оқиға орнында 3 адамның денесі табылды. Ол кісілер сондай-ақ өрт сөндіру барысында 16 адам құтқарылды. Қаза тапқандардың қатарында 1944 жылы қыршынан қиылған жас бала бар, және де бүтіндей бір отбасының отағасы мен отанасы тілсіз жаудың кесірінен өмірден озды. Өрт шыққан уақытта пәтердің ішінде ешкім болмаған, аталмыш іс бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Айжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті Богородица Умечение злых сердец иконасына шаһарымызда бір тәулік ішінде 16 мыңнан астам қала тұрғындары тағзым жасады. Бүгін Астана және Қазақстан митрополиті Александр Қарағанды облысының әкімімен кездесу барысында осы икона жайында әңгіме өрбітті. Осылайша митрополит Александр 12-ші рет Кеншілер шаһарының қонағы болды. Толығырақ келесі бейне материалда. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов келген қонақтарды қарсы алып, орыс православ шіркеуінің өкілдеріне екі діннің арасындағы байланысты күшейте түскендігі үшін алғыс білдірді. Оның үстіне облыс әкімі қаламыздағы православ діндегілердің Богородица Умечение злых сердец иконасын көптен бері күткендігін тілге тиек етті. Сіз тек біздің аймақта ғана емес, еліміздің бірқатар қалаларында болып келдіңіз. Қасиетті иконаны Богородица Умечение злых сердец тек православ христиандарына ғана емес, барша қазақстандықтарға да маңызды. Өз кезегінде митрополит Александр аймақ басшысын жаңа қызметімен құттықтады. Және де Иса пайғамбарды дүниеге әкелген әйелдің бейнесі бейнеленген икона жайында көптеген ақпарат айтып кетті. Қасиетті қыз Мариям барша христиан әлемінде ерекше орын алатын тұлға. Шаһарымызға келген икона бетінде соңғы 20 жыл ішінде майлы тамшылар өзінен өзі пайда бола бастапты. Аңызға сүйенсек, бұл тамшылар тегін емес, емдік қасиеті бар екен. Иконаға сенушілер жамандықтан сақтасы екен деп тілейтін көрінеді. Патриарх Алексей Ресей Федерациясының ғылыми академиясының ғалымдарын бұл ғажайып иконаны зерттеуді сұраған. Ал өз кезегінде ғалымдар мұны ғылыми түрде түсіндіруге келмейтін ғажайып екендігін мойындаған. Астана және Қазақстан митрополиті Александр қарт Севастиан жайында сөз қозғады. Ол 1933 жылы христиан дініне сенгендігі үшін қамауға алынып, Карлакта отырған. Ал темір тордан босап шыққаннан кейін Ресей еліне қайта оралмай, Кеншілер шаһарында қалып, осы жерге оның көмегі керек деп шешкен екен. Қарағандыдағы ғибадатхана бүгінде Свято-Веден шіркеуі үйі деп аталады.
Прошлый год мы отмечали. Өткен жылы біз Әулие Севестянның өмірден озғанына 50 жыл толғанын атап өткен болатынбыз. Ол қарлықтан босап шыққан осы қасиетті жерде қалатындығын айтты. Қарағанды қаласы оның жанына жақын болып қалған. Мұндағы тұрғындар да жері де өзіндік ерекше. Астана және Қазақстан митрополиті Александр Қарағанды облысына келген іссапары барысында жаңадан салынып жатқан шіркеу құрылысын көріп, аймақ басшысына құрылыс жұмыстарын тездетуді өтінді. Кездесу соңында келген қонақтармен аймақ басшысы естелік сыйлықтармен алмасты. Айжан Ералқызы, Олжас Ғаббастастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімдігі мен кәсіпкерлер халықтың әлеуметтік және еңбек құқығын сақтауға келісті. Аймақ басшысы алғаш рет әкімдікте кәсіпкерлермен ресми түрде екі жақты меморандумға қол қойды. Толығырақ тілші тарқатсын. Жиын барысында аймақтық кәсіпкерлер кеңесінің мүшелері мен соттың өкілдері, облыс әкімдік қызметкерлері болашақта атқарылатын жұмыстарды талқылады. Бұған дейін Ерлан Қошан кәсіпкерлермен кездесіп, олардың шағымдары мен ұсыныстарын тыңдаған. Ал осына отырыста жиналған қауым Қарағанды су компаниясының әртүрлі тарифтері жайындағы мәселені қарастырды. Келісім шартта көрсетілгендей заңды тұлғаларға жеңілдік тарифпен жылына 5000 текше метр суды беру келісілген. Атап айтқанда 22.7% су 248 текше метрге дейін 320.63 теңге көлемінде белгіленген. Сонымен қатар жиында отандық өнім өндірушілер қолдау шаралары да талқыланды. Оған қоса шаруа қожалықтарына дизельдік отынды жеңілдікпен беру, ауыл шаруашылық кешендерін дамыту жолдары да сарапқа салынды. Бұл отырыста өңірдегі жолдың сапасыздығы да көпшіліктің талқысынан тыс қалмады. Атап айтқанда, Жезқазғандағы апаттық көпір мен Жезқазған арқалық және Қарағанды қаласының айналасындағы қалалардың жолдарына да күрделі жөндеу жұмыстары қарастырылды. Это первое наше заседание, будем продолжать. Бұл біздің алғашқы отырысымыз, келешекте әлі жалғастырамыз және әріптестік аясында да әрі қарай жұмыс істеуіміз қажет. Келесі жиынға дейін осында көтерілген мәселелерді қарастырып, шешуге тиістіміз. Сонда я кәсіпкерлер құқық қорғаушы органдардың және соттар мен монополистердің келеңсіз істерді де жайып салды. Жиын барысында бизнес өкілдері көптеген өзекті мәселелерді ортаға салды. Кәсіпкерлікті дамыту тетіктері бар. Түрлі салаға инвесторлар тарту үшін белгілі бір меже қабылдау керек. Бизнесмендер текке шығынданбас үшін барлық жобалар жан-жақты есептеліп, екі жаққа да тиімді болатындай жобалар жасалуы тиіс. Сонымен қатар банк өкілдері де бизнесмендерге қаржылай көмек беру жолдарын түсіндіріп берді. Бүгінде банкте тиімді қаржыландыру жағдайлары қарастырылған. Мысалы, Халық банкінде кәсіпкерлерге арнайы бағдарлама да бар. Онда 5-12%-ға дейін 10 жыл мерзімде несие беріледі. Бүгінде еңбек етушілердің әлеуметтік жағдайлары да алаңдаушылық туғызады. Сондықтан облыс әкімдігі мен кәсіпкерлер әлеуметтік еңбек дауларын бірлесе шешуге келісіп, екі жақты меморандумға қол қойды. Меморандумға қатысушылар әріптестік ынтымақтастық орнатуға және еңбек қатынастарын реттеуге мәміле жасады. Бизнесмендер бірлесе жұмыс істеуге белсенділік танытты. Меморандум кәсіпкерлер палатасымен мемлекеттік сатылым басқармасымен жасалды, түрлі мәселелер қарастырылды. Ол түйткілді меморандум аясында шешімін тапты десе де болады. Ендігі мақсат сол келісім шарттағы көрсетілген талаптарды орындауға тиістіміз. Облыс әкімдігі мұндай жиындарды болашақта ай сайын өткізіп тұруды жоспарлауда. Келесі жолы кәсіпкерлермен бірлескен отырысты республикалық түрде өткізуде көзделген. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде саяси қуғын сүргін құрбаны мемлекет және қоғам қайраткері Жанайдар Сәдуақасов халқының лайықты бағасын алды. Биыл Жаңарқа ауданында біртуар тұлғаның атына мектеп берілсе, күні кеше еңселі ескерткіш қойылды. Аудан жұртшылығы игілікті шараға жаппай атсалысып, спорттық ойындардан жарыс ұйымдастырды. Жанайдар Сәдуақасовтың ескерткіші кезінде өз іргетасын қалаған білім ошағы алдында орнатылды. Салтанатты шараға облысымыздан бөлек Астана қаласынан бір топ мемлекеттік қызметте жүрген меймандар арнайы келіпті. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес Қазақстан Республикасы үкіметінің 2016 жылғы 29 желтоқсандағы нөмірі 891 қаулысымен түгіскен жалпы орта білім беретін мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің атауы. Жиын барысында қайраткерге Жанайдар Сәдуақасовтың туған туыстары мен облыстық зиялы қауым
өкілдерді ізгі тілектерін жеткізді. Осы орайда бірнеше басқарма мен министрліктерден жеткен құттықтау хаттар оқылды. Сондай-ақ ардагер азамат жайында тарихи сәттер еске алынып, атқарылған еңбектер айтылды. Білім ошағы ішінде алаш ардақтысы туралы сирек фотолар мен мұрағат құжаттарынан құралған арнайы көрме ұйымдастырылды. Мұнда профессор Хангелді Әбжанов, Марат Апсеметов және де тағы да басқа ғалымдардың шығарған кітаптары қойылған. Елбасымызға рахмет. Осындай жақсылық жасап, анау алаш азаматтарының жазықсыз жазаланған азаматтарды ақтап, олардың атына атап. Ендігі тілек осы мектепті бітірген бітірушілер, жас ұрпақтар ағаның жолын қуып, еңбек етіп, білім алып, елін, жерін қорғай. Түгіскен ауыл тұрғындары мүсін алдына гүл шоқтарын қойды. 1932-1933 жылдары халық аштық пен жұқпалы аурулардан қырылы бастағанда туған еліне жәрдемдескендердің бірі осы Жанайдар Сәдуақасов болатын. Дәл осы күні спорттың бірнеше түрінен жарыстар да болды. Атап айтқанда теңбіл доптан өткен тартыс жаңарқа толағай топтар арасында өрбіді. Ал күрестен жет салмақ бойынша палуандар бақ сынасты. Көптен күткен құнан жарысына ауданның 12 шабандоз сәйгүліктерін сайлап әкелді. 12 жасар Арманның жүрегі мәреге бірінші жетіп бас жүлдені жеңіп алды. Бір ай ойда айналып келдік. Қандай жастар бар алды? Жанайдар Сәдуақасовтың құрметінен бастырылған ауылдың мәдениет үйіндегі ер есімі мәңгілік ел есінде атты мерекелік концерті елордалық танымал топтар мен аудан өнерпаздарының қатысуымен өтті. Шара аясында әндер шырқалып, алаштың алып тұлғасы атты аудандық ғылыми практикалық конференцияның жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бүгінде Жаңарқа ауданындағы екі көше репрессия құрбандарының есімімен аталады. 80 жыл бұрын халық жауы ретінде жазықсыз атылған алаш ардақтысына жасалатын құрмет әрі қарай жалғаспақ. Келесі жылы Жанайдар Сәдуақасовтың 120 жылдық мерейтойын кең көлемде атап өту жоспарлануда. Жанайдар Мәкендастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыдағы католиктік соборда қасиетті қыз Фатималық Мәриям иконасының 100 жылдығына орай халықаралық мариологиялық конгресс өтіп жатыр. Жиынға Ресей мен Орталық Азия және Ватикан елінен келген епископтар қатысуда. Қасиетті қыз Мәриям барша христиан әлемінде ерекше орын алатын тұлға. Бұл халықаралық конгрестің Қарағанды жерінде өтуі де тегін емес. Себебі шаһарымыздағы католиктік шіркеу барша тымыды елдер ішінде Фатималық Мәриям есімімен аталған жалғыз орын. Кеше ғана православ соборында қасиетті иконаға тағзым ету шарасы өтсе, бүгін католик шіркеуінде діндарлардың халықаралық конгресі өтіп жатыр. Қасиетті қыз Мәриямның иконасы Қарағандыға келгелі бері шіркеуге ағылған адамның санында есеп болмады. Бәрі де қасиетті иконаға тағзым етіп жәрдем тілеуде. Бүгін халықаралық конгресс басталды. Алдағы уақытта бұл икона діндарлардың жол бастауымен Қазақстанның жеті қаласын аралап шықпақ. Конгресс барысында шетелдік қонақтар мен православтық діни қызметкерлер қасиетті қыз Мәриямға қатысты қызықты деректер мен айтулы оқиғаларын ортаға салды. Жиында сөз алған қаскелеңдік епископ Геннадий Қазақстандағы православтық шіркеулер мен католиктік шіркеулер арасындағы байланыстың өте жақсы екенін тілге тиек етті. Біріншіден айтпағым, бүгінгі халықаралық конгреске шақырғандарыңызға алғыс білдіремін. Кешеден бері көптеген жақсы мәліметтер, қасиетті дұғалар оқылды. Қазір Қазақстандағы православ және католик шіркеулерінің қарым-қатынастары өте тығыз деп айтуға болады. Біз христиан әлемі басқа да дін конфессияларының алдында өзіміздің бірлігімізді көрсетуіміз керек. Осындай жиындар біздің бірлігімізді нығайта түседі. Жалпы мариология дегеніміз Мария қызды зерттеуге қатысты догматтық құдай сөзінің бөлімі болып табылады. Үш күнге созылатын конгресс барысында осы ілімге қатысты пайдалы ақпараттар мен тың дерек көздері де мәлім болады. Сондай-ақ мамырдың 13 мен 14 күндері кардинал Павел Йосиф Кордестің қатысуымен қасиетті мессалар өтеді деп жоспарлануда. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды қаласында жол ережесін бұзған борышкерлерді анықтау акциясы жүріп жатыр. Қазыбек би аудандық прокуратурасы мен жол патрульдік полицейлері және жеке сот орындаушылары бірлесе өткізген іс-шара барысында айыппұлы бар көлік жүргізушілері тоқтатылып, өндіріліп алу жұмыстары жүргізілді. Ол үшін ішкі істер саласында қолданылып жүрген автоураган кешенді жүйесі қолданылды. Автоураган жүйесі Қарағанды қаласы бойынша 2014 жылдан бері қолданылып келе жатқан технология түрі. Компьютерлендірілген жылжымалы жүйе арқылы полицейлер жолда жүрген көліктердің кез келгенін камераға түсіріп, сол арқылы айыппұлы бар немесе іздестіруде жүрген автокөліктерді жедел анықтайды. Қадағалау қызметін жетілдіру мақсатында Қарағанды қаласы Қазыбек би атындағы аудан прокуратурасымен және жеке сот орындаушыларымен ішкі істер органдарымен бірлесе отырып
әкімшілік айыппұлдарды өндіріп алу бойынша жұмыстар үйлестіруде. Сондай-ақ, борышкерлерді іздеу бойынша іздестіру жүргізуіне еңбекақыдан ұстап қалудың дұрыстығын бақылау, атқару құжаттарын орындалуын қамтамасыз ету жөніндегі шараларды толық қолдануымыз. Сол себептен осы акцияларын жүргізіп жатыр, бірлесе отырып. Лада 746, 24-23, Лада 746. Міне автоураганның назарына іліккен мына бір көліктің жылдық салығы төленбегенін компьютер бірден көрсетті. Жедел әрекетке кіріскен жол патрульдік полицейлері автокөлікті дереу тоқтатып, тексеріс шараларын жүргізіп жатыр. Абырой болғанда бұл көлік иесінің салық төлеу уақытының өткеніне көп бола қоймапты. Сондықтан жол сақшылары бір жолға ескерту беріп, тиісті жарнаны төлеуге жазбаша нұсқау берді. Потом в течение 40 дней оплатите, хорошо? Хорошо. Қадағалаушы мекеме мамандарының айтуынша автоураган жылжымалы кешені соңғы үш жылдың ішінде прокуратура мен сот орындаушыларының жұмысын едәуір жеңілдеткен. Соның нәтижесінде салықтан жалтарғандар мен айыппұл төлемей жүргендердің саны да азайған. Айта кетейік, борышкерлерді анықтау акциясы биылғы жылдың соңына дейін тұрақты түрде өткізіліп тұратын болады. Шара барысында қарызы мөлшерден көп немесе басқа да айыппұлдарын төлеуден жалтарып жүргендердің көлігі тәркіленіп, әкімшілік жазаға тартылмақ. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды қалалық орман шаруашылығы маусымдық тал егу жұмыстарын жүргізуде. Биылғы жылы 300 гектар жерге 1 миллионнан астам көшет егу жоспарланған. Ағымдағы жылы маусымдық іс-шараға жергілікті бюджеттен 700 мың теңге бөлінді. Бұл жұмыстар қалалардың айналасын жасыл белдеуге айналдыруға байланысты елбасының берген тапсырмасы бойынша орындалуда. Жоспар бойынша Шахтинск қаласының аумағына 100 гектар, Қарағанды қаласының айналасына 200 гектар ағаш отырғызу белгіленген. Маусымдық жұмысқа 20 шақты техника, 170-ке жуық адам жұмылдырылды. Ғылыми зерттеу орталығы топырақ құрамы мен жергілікті ауа райына төзімді ағаштарға зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Осы орталықтың ғылыми негіздеріне сүйеніп, орман алқабын жаппай суару мүмкін болмағандықтан өз еркімен өсетін талдар таңдап алынады. Қарағанды өңіріне зерттеу жүргізгенге байланысты өсетін талдар енді ол үйеңкімен қарағаш талы, жерге байланысты, климатқа байланысты осы екі талды бізде рекомендовать еткен проектный институт бар, соған байланысты біз сол талдарды егеміз. Өткен жылы көшеттер Федоров ықшамауданы аумағына егілген. Оның 70%-ын астам өсіп шықты. Биыл да сол жоба жоспарлануда. Маусымдық жұмысқа қыстан бастап алдын ала дайындық жұмыстар жүргізіледі. Биылғы жылы көктемнің кеш шығуына байланысты 2 аптаға кеш басталыпты. Көшеттер 2 жыл бойы тұқымбақта өсірілген. Ағаштар белгіленген орман қорының алқабына егіледі. Бір күнде шамамен 30 гектар жерге тал отырғызылады. Жұмыстарымыз осы 2-3 жұманың арасында 20-25 майға дейін осы біздің ойымызда осы жұмысты бітіруге. 3334 тал 1 гектарға. Орман алқабына негізінен ағаштардың төрт түрі қарағаш, терек, қарағай, еңкі отырғызылады. Аталмыш мекеме жұмыскерлерді арнайы киімдермен және қажетті техникамен өздері қамтамасыз етеді. Жылдағы дәстүр бойынша орман шаруашылық қызметкерлері маусымдық шараға жаппай атсалысуда. Жаңабек Нарыф, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық акушер-гинекологтар үшін арнайы оқу-жаттығу семинары болып өтті. Тренинг барысында қаралған басты сұрақтар әйел ағзасындағы гормоналды өзгерістермен қоса жатыр миомасы мен басқа да аурулар жайында болды. Бұл семинарға аймақтағы аталмыш саланың барлық мамандары қатысты. Лариса Муха өзінің біліктілігін арттыру үшін осындай семинар-тренингтерге жыл сайын баратын көрінеді. Осы салада 18 жыл бойы жүрген Лариса өз мамандығының хас шебері. Соңғы уақытта эндокринді гинекологияда жұмыс жасайды. Лариса Мухованың айтуынша дәл осындай тренингтер жас мамандардың білмейтін көптеген сұрақтарының жауабын тәжірибе жүзінде үйренуге көмектеспек. Много нового почерпнули мы. Көптеген жаңа ақпарат алдық. Осы бір апта ішінде гинекологиялық аурулардың барлығын жан-жақты қарап шықтық. Өз саламызға қатысты көкейімде жүрген сұрақтардың жауабын таптым. Ұйымдастырушылардың пікірінше тренингке келгендердің сұрақтарында есеп болмапты. Сұрақтардың басым бөлігі гормоналды өзгерістерге қатысты. Сонымен қоса жатыр миомасы, эндометриоз жайында сұрақтар кездесті дейді ұйымдастырушылар.
Хотела бы подчеркнуть довольно высокий уровень. Келген мамандардың біліктілік деңгейі жоғары екен, оған өзімде қуандым. Дәргерлер түсінікпен қарап, әр оқылған дәрістерді мұқият тыңдады. Аталмыш шараға 30-ға жуық ақхалаттылар қатысты. Олардың басым бөлігі қалалық емхана қызметкерлері. Бір аптаға созылған семинар-тренингтерде аяқталды. Мұндай семинарлар қаламызда жыл сайын ұйымдастырылады және де келушілер саны да жыл өткен сайын артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Айжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалық, Қарағанды хайуанаттар бағы тағы бір аңмен толықты. Кеншілер қаласына Алматыдан африкалық ала құлан жеткізілді. Бір жарым жастағы жолақ түсті жылқының есімі Батыр екен. Қарағанды қаласының тұрғыны Тана Мұқашева ұлын хайуанаттар бағына алғашқы рет алып келгенін айтады. Ала құланның әкелгенін естіген ол мұнда қуана жеткен. Хайуанаттар бағына келген. Өте қуаныштымыз, осындай жаңалық екен, но зебраның бар болғаны бізде. Жаңағы южный супермаркетінің несіне, иелеріне алғысымызды айтамыз. Осындай сыйлық жасағанда біздің қаланың зообағына. Сол қуаныштымыз. Амин Алиннің айтуынша, қарағандылық хайуанаттар бағында соңғы 80 жыл бойы африкалық жануардың бұл түрі мүлдем болмаған. Сондықтан Алматыдан жеткізілген Батыр есімді ала құланды қуана қарсы алдық дейді. Жолақ түсті жылқы 400 шаршы метрлік кең қаумалға қамалған. Менеміз, сыйлығымыз, бізге сыйлық подарит етті мұны зебраны, көріп тұрсыздар. 1938 жылы іргетасы қаланған Қарағанды қаласының хайуанаттар бағының. Алматыдан әкелінген жануар жаңа орында бейімделіп келет. Хайуанаттар бағының қызметкерлері ала құланның дыбыс шығаратынын да айтады. Енді басшылар тұқымын көбейту үшін ұрғашы ала құланды сатып алуды жоспарлап отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында хабарландыру, Қарағандыда жартылай марафон маусымның үші күні өткізіледі. Жарыс Қарағанды арена мұз айдынынан басталып, сол жерде аяқталады. Ұйымдастырушылар қала тұрғындарын жартылай марафонға атсалысуға шақырады. Іс-шараға қатысушылар тіркеуден арнайы сайт арқылы өтуге болады. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.